Есенгестан басшысы. Бүгін мен осындай біздің серверге орнатқан болатын. Мына жерде бір бала жүр әйтеуір, ана ескі Волк деген бала видео салған алдында. Ойнаса, ей, білмеймін, короче, ойнап жатырмын. Мынаны бізден міне оқып алғансыздар, көріп тұрғандай осы не. Маған қарап тұман түсіп тұр, білмеймін, короче. Ол мен мынамен істеген болатынмын, істеген болатынмын. Осылай қалай істейді екен, комментарий жазып кетіңіздер, көрсететін боламын, егер керек болса. Мынандай барьер бар, ол мысалы мынандай мен істеймін. Мына жерге бағана мен қойып шыққанмын осылай, былай не анда мен видео не болғанда, сіздер мынаны сындыра алмайсыздар. Барьер мен творческийде болған соң сындыра аламын. Так, менің телефоным қатып жатыр, ё-моё, не болып қалды? Істелші бұл. Істелді. Не, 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 не. Пока дейді. Бағана бір бала тур сол пока деп кетіп еді. А, шығып кетті. Ойыннан шығып кетті. Бізден андай келдік, мысалы, сат. Осындай бар. Мына есікті алдына сындырмаған ба? Мына жерге біздің отыратын жер. Айтпақшы, мектепті ертең бүкіл полностью бітіретін боламыз. Мына жерге үй саласыз, мега сала беріңдер. Туда мына жерде де бар, туда. Хоп, хоп, хоп. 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 Хоп, хоп. Короче, кімде не айтады, кіреді, сіздерде сразу оператор болады. Бірақ кім креативке өзін қояды, мен соған серверге вообще кірмейтін бан беремін. Может, вообще оператор мен креативті алып тастаймын. Короче, мен сіздерге осыны көрсету үшін ғана видеоны қосқан болатынмын. Міне, осы біздің сіздерге не істейтін осындай сіздерде төбесіне қош келдіңіздер дейді. Ал сіздер тура осы жерден шығуы мүмкінсіздер. Түрмеде ол баг болып кіріп кетуі мүмкін, бірақ сіздерді шығарамыз. Не болды мұны? Бағана ескі деген бала соққан. Айтпақшы, мынау туды алдыңғы видео жасағанмын. Кім көрмеген, көріп. Мынау осы туды маған алдында видео салдым ғой, сол кезде маған мен соққы қойған видео істеймін бір бала жасағанмын, сол кіріп кіріп туды құрастырып берген болады. Күтіңдер полден. Ал бұл мен сіздермен болған Есенгестанның басшысы. Пока, пока, чао.